Ұлытау облысына қарасты Сәтбаев қаласында да 6 жастағы бала 4-ші қабаттан құлап, бірнеше дене жарақатын алды. Дәрігерлер қазір оның өте ауыр жағдайда екенін айтады. Сөздерінше, науқасқа ашық бас миының жарақаты, бас сүйегінің түбіне дейін созылған көптеген сынықтар мен сол жақ бұғана сүйегінің жабық сыны осында диагноз қойылыпты. Қазір бала облыстық көпбейінді аурухананың жансақтау бөліміне жатқызылған. Осы жағдайдан соң Сәтбаев қаласының төтенше жағдайлар бөлімі ата-аналарды барынша қауіпсіздік шараларын қолға алуға, балаларын қараусыз қалдырмауға шақырады. Өткен жыл басынан бері бір ғана Сәтбаев қаласының өзінде терезеден құлау дерегі 6-шы рет тіркеліпті. Қазіргі таңда баланың жағдайы өте ауыр. Жансақтау бөлімінде жатыр. Құрметті ата-аналар, қазіргі таңда балалардың терезеден құлап кету жағдайы көп тіркеліп жатыр. Ол жағдайдың алдын алу мақсатында балаларды жалғыз қалдырмаңыздар. Масадан қорғайтын москитный сеткаға сеніп қалмаңыздар. Біз Сәтбаев қаласы төтенше жағдай бөлімі қызметкерлерімен осы жағдайдың алдын алу мақсатында күнделікті профилактикалық жұмыстар жүргізу үстіндеміз.